ұлттық банк жаңа банкнотты айналымға шығарды қазақстанда елбасы нұрсұлтан Азарбаев бейнеленген номиналы 20 теңгелік жаңа банкнот айналымға шықты бұл жөнінде қазақстан ұлттық банкінің ресми сайты жазды ел тәуелсіздігінің 30 жылдығына арналған меритойлық банкнотта 27 қорғаныш элементі бар банкноттың дизайны айналыстағы айналыс ақша белгілерімен стильде жасалған бет шағы негізінен сыртқы жағы көй көлденең бейнелерді ғамтайды. банкнотта сұр басым көлемі 155 елу мм бет жағындағы негізгі бейнелер қазақстан республикасының мемлекеттік рәміздері қазақстан республикасының тұңғыш президенті елбасы нұрсұлтан әбішұлы назарбаев портретінің голографиялық бейнесі қазақ елі монументі мәңгілік ел сатанат қақпасы киіз үйді безендіру желісі бойынша басқұр таспасындағы қазақтың ұлттық өнерінің фрагменті салынған мерейтойлық банкноттың дизайны бірегей технология бойынша дайындалған банкноттағы тігінен орналасқан номиналдың голографиялық бейнесі тәуелсіздіктің 30 жылдығына арналған логотип және мемлекет басшысы қасым жомарт тоқаевтың факсимилясын қамтыған металлсыздандырылған жолақ әлемде алғаш рет қолданылды